Ирмексерке Баев атындағы дарынды балаларға арналған өнер колледжінде оқушыларға кәсіптік бағыт-бағдар беру мамандықты дұрыс таңдау аясында ашық есік күні өтті. Іс-шара барысында өнер колледжіне түскісі келетін балаларға оқу орнында жасалған жағдай және барлық мамандық түрі таныстырылды. Ермек Серкебаев атындағы өнер колледжі өнерде дарынды балаларға мамандандырылған мектеп-интернат кешенінің 67 жылдық тарихы бар. Оқу ордасынан шыққан түлектер республиканың түкпір-түкпірінде табысты еңбек етіп жатыр. Қазір мұнда 300-ге жуық адам мамандықтың 10 түрінен тәлім алуда. Олар үрмелі және ұрмалы аспаптарда ойнау, хореография, актерлік және вокалдық мамандықты үйрену дағдылары бойынша шеберліктерін шыңдауда. Осы жылы Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетіне домбыра аспабын ары қарай жалғастырып, сол жерде 2013 жылға дейін оқуымды жалғастырдым. Оқуымды бітіргеннен соң осы өзімнің туған қабырғама, өзімнің туған мектебіме, колледжіме осында жұмысқа орналастым. Енді осы жерде қазір 10 жылда жұмыс істеп келе жатырмын. Кішкентай шәкірттерім бар, колледжде оқып жатқан студенттерім бар. Қазіргі таңда менің студенттерім Алматы қаласындағы Құрманғазы консерваториясында және Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетінде білім алып жатқан балалар бар. Жоғары білікті мұғалімдер әр оқушының тілін тауып дұрыс жолға нұсқау беріп, бойларындағы мүмкіндіктерді толық ашуға көмектеседі. Жыл сайынғы дәстүрге айналған іс-шара мектеп оқушылары үшін барлық мамандықпен толыққанды танысуға мүмкіндік берді. Болашақ түлектер өздеріне ұнайтын бөлімдер бойынша мәлімет алып, даярлық бағдарламасымен танысып шықты. Мен болашағымда әнмен және де өнермен жалғастырғым келеді. Сол себептен мен осы жерге келіп тұрмын. Мен қазіргі кезде ата-анамен келдім. Фортепиано аспабында ойнай аламын. Оқуға түскеннен кейін мен фортепианоны жалғастырғым келеді. Қазіргі кезде мен колледжбен таныстым келіп тұр. И және де оқуға түскім келіп тұр. Шағын экскурсиядан соң қонақтар студенттердің орындауында мерекелік концертті тамашалады. Алдияр Жылқайдаров, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.